Армағайын эфирде бірінші Қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Мирамгүл Салқынбаева. Алда көретіндеріңіз. Қарақат жинауға шығып, балаларынан айырылып қала жаздаған қыздың атанасы оқиғаның қалай болғанын айтып берді. 4 жасар Амираны түні бойы іздеген әкесі қызын қай жерден тауып алған. Емханаға тіркелде өз мәртебеңді анықта. Қарағанды облысында және республика бойынша 5 сәуірден бастап емханаларға халықты тіркеу науқаны басталды. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 21-ші тур аясында қарағандылық Шахтер сырт алаңда Ертіс футбол клубына қарсы ойнап жеңіске жетті. Қарағанды облысында қарақат жинаймыз деп шыққан отбасы балаларынан айырылып қала жаздады. Адасып қалған 4 жасар қыз орманда түнеген. 4 жасар Амира сол күні атанасымен бірге Балықтыкөл ауылына қарақат жинауға келген. Су ішкісі келген баланы көлікке қарай жіберген анасы оның санаулы секундтарда жоғалтып алғанын айтады. Ұшты-күйлі жоқ болған қызды өз күшімен іздеген жақындары оны таппай полиция бөліміне жүгінген. Бір топ еріктілер мен құтқарушылар түні бойы айналаны тінтіп шыққанмен нәтиже шықпаған. Тек таңғы сағат 6-лар шамасында әкесі 5 шақырым жердегі орманнан Амираның жылап бара жатқанын көрген. Сол маңда 2 сағат бойы әкесі жүрмесе қызымыздан айырылып қалар едік дейді анасы. Бетін масалар шағып тастаған бала оның үстіне тоңып та қалған екен. Әбүйір болғанда жөтел мен дене қызуының көтерілу аман есен табылған Амирадан байқалмапты. Сол машинамен тудасында жүріп сол кезден мені бинокльмен қарап тыңдатын екен, ол баланы дауыс шығатын сияқты сол жақтан. Сосын бес қанса жүрдім дейді, машинаны тоқтатып бес қанса тыңдап бинокльмен қарап сөйтіп әжептәуір жүріп жүрген ғой. Содан бала әртеуір неден шөптердің арасына шыққан. Елбасының тапсырмасымен мемлекеттік жаңа 100 есім бағдарламасына қарағандылық белгілі блогер меценат Нияз Сүндеталиев енді. Нияз жоғары қабатты үйден құлап, омыртқасын зақымдап алғанда жолдастарымен кеңесіп, өзінің еміне халықтан қаражат жинаған. Алайда ол қаржының емделуге қажеті болмағандықтан бірден қайырымдылық қорына аударыпты. Сүндеталиевтің болашақта әлеуметтік мүмкіндігі төмен жандарға көмектесем деген армандары да көп екен. Нияз Сүндеталиев 2012 жылы омыртқасын зақымдап алғанда көпшіліктің жинап берген 5,5 миллион теңгесін қайырымдылық қорына аударған. Аталмыш қаржы қауіпті дертпен ауыратын балалар шетелде емдеуге және басқа да қиын жағдайдағы жандарға жұмсалған. Нияз республикалық Алтын жүрек 2016 облыс әкімінің қайнар сыйлықтарының иегері. Сүндеталиев әлеуметтік желіде де белсенді, интернет блогы да бар. Онда еліміздегі өңірдегі мәселелерге өз ойын ашық білдіріп, қоғамға қажетті пікірлерін жазып келеді. Интернет сегодня, к сожалению, стал... Интернет әркімнің өз ойын жазатын алаңы, онда қоғамдағы түрлі оқиғалар мен әңгімелер жазылады. Тіпті қарама-қайшылық жағдайға жеткізетін жазбалар да жеткілікті. Менің мақсатым әлеуметтік желіде интеллектуалды, бір-бірімен мәдениетті қарым-қатынас жасайтын ортаның қалыптасуына ықпал жасау. Сондықтан үнемі адамды ізгілікке жетелейтін ойларымды жазуға тырысамын. Нияз Сүндеталиев Бөкетов атындағы Қарағанды мемлекеттік университетін экономика және бизнес мамандығы бойынша бітірген, жарақат алғанша мамандығы бойынша еңбек етіп, Бауыркан компаниясы директорының орынбасары қызметін атқарған. Дені сау кезінде парашютпен де айналысқан екен. Нияз төсекте жатқанымен оның көңілі сау. Ол орында отырып ақ ғаламтордан өзіне қажетті ақпарат пен білім алады. Қоғам белсендісінің болашақта атқарсам деген арманы да көп екен. Моя мечта, наверное, заключается в том, чтобы менің арманым балалар үйіндегі жастарды әлеуметтік қамсыздандыру, олардың қоғаммен тікелей байланыс жасауына көмектесу, себебі олар заманға сай бейімделген. Сондай ақ мүмкіндігі шектеулі жандарға да қоғамдық орындарға бара алатындай жағдай жасауға атсалысқым келеді. Нияздың айтуынша мүмкіндігі шектеулі жандардың мәдени шараларға қатысуына өз қабілеттерін көрсетуде түрлі қиындықтар көптеп кездеседі. Осынау азаматтарға көмек ретінде атқарушы билік пен жергілікті жұрттың белсенді қоғам мүшелерінің көмегімен арманымды жүзеге асырсам дейді. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Еліміздің барлық аймақтарында ағымдағы жылдың 1-ші шілдесінен бастап міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылды. Аймағымыздың барлық ауруханалары мен клиникалары тұрғындарды жаңа жүйенің жұмысымен таныстыру шараларын жалғастыруда. Айта кетейік, 2018 жылдың 2-ші қаңтарына дейін ауруханаға тіркелмеген азаматқа медициналық көмек алу қиынға соғуы мүмкін.
Елбасы 30 дамыған елдің қатарына ену үшін баржа Қазақстан халқына айрықша міндет жүктеді. Осы мақсатпен түрлі жобалар құрылды. Солардың бірі 100 нақты қадам. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу 80-ші қадамда көрсетілген, дейді дәрігерлер. Что дает обязательно медицинское социальное здравоохранение? Емдеушілер үшін міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың қандай пайдасы бар? Біріншіден, медициналық қызметтер кенінен қолданылады. Тұрғындар емін еркін емхананы және дәрігерді таңдау құқығына ие болады. Біздің алдымызда үлкен міндеттер тұрады. Өйткені емдеушілер медициналық сақтандыруға төлеген қаржылары үшін сапалы медициналық қызметтерді талап етеді. Алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдары азамат жеке өтініш жасаған жағдайда ғана тіркеуді іске асырады. Әрбір отбасы мүшелерінің жеке басын куәландыратын құжаттарын ұсынумен еркін үлгідегі өтініші негізінде отбасы мүшелерінің ішіндегі біреуінің жазбаша келісімі болған жағдайда отбасы мүшелерін тіркеуге болады. Азаматтың дәрігер мен емхананың еркін таңдау кезінде емхана тіркелуі жылына бір-ақ рет іске асырылады. Жұмыс беріп отырған мекемелер біз үшін 1% төлеп отырады. Кейін 19 жылдан бастап біздің өзіміздің жалақымыздан 1% аударылып отырады. Медициналық сақтандыру енді қазір барлық жерлерде ақпарат беріп жатыр ғой енді осы туралы. Енді осыны бізге кіргізіп атқанына біздің медицинамызға мен енді өте қуаныштымын. Еске салсақ, ағымдағы жылдың 1-ші шілдесінен бастап елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі іске қосылған еді. Науқанның басты мақсаты адамның қандай емханада медициналық көмек алатынын анықтау. Әсіресе бұл жүйе бір қала немесе ауданда тұрып басқа мекенжай бойынша тіркелген азаматтар үшін маңызды. Өйткені мұндай жағдайда тұрғындар үшін медициналық көмек алу қиынға соғады. Тіпті 2018 жылдың 2-ші қаңтарына дейін тіркелмеген азамат бұл қызметтен әбден қағылуы мүмкін. Ал Қарағанды облысындағы алғашқы медициналық санитарлық көмек ұйымдарының саны 44, оның ішінде 35-і қалалық, 9-ы ауылдық екен. Айдана Несіпбай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал осы медициналық сақтандыру жүйесін жетілдіруге байланысты облысымыздың жеке меншік компаниялары жұмысшыларына ай сайын қосымша қаражат бөлуі тиіс. Әр азаматқа жұмыс берушілері жалақысының 2% аударып отырады екен. Осы міндетті іске асырғандардың бірі Шұбаркөл кәсіпорны ақша беруден бөлек еңбеккерлеріне медициналық сақтандыруға қосымша көмек көрсетуді көздеп отыр екен. Шілденің бірінен бастап кәсіпорындар тарапынан міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінің қорына қаржы бөлінуде. Ай сайын жұмыс берушілер өз қызметкерлерінің жалақысының 2% медициналық сақтандыру қорына салуға міндетті. Шұбаркөл компаниясы аталмыш қорға жұмыскерлер үшін қаржы аударуда. Компания өз қызметкерлеріне медициналық қызмет көрсету үшін қосымша қаржы бөлу туралы шешім қабылдады. Евразиялық топ жұмыскерлерге дәрігерлік қызмет көрсетудегі медициналық міндеттерді сақтандыру қорына 2018-2019 жылдардың есептегенде 9 миллиард теңге қаржы аударды. Барлық Қазақстан азаматының жынысына, жасына, әлеуметтік мәртебесі мен тұрғылықты жеріне қарамай, дәрігерлік және дәрілік көмектерді алуға сақтандыру қорына көмек көрсетіледі. Аталмыш шара жайында Шұбаркөл көмір компаниясының басшылығы Денсаулық сақтау министрлігіне бейнебаян арқылы баяндады. Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды жарық компаниясы аймағымызды тұрақты әрі сапалы тоқ көзімен қамтамасыз етуді жалғастыруда. Сондай ақ Темірдау аудандық төмен вольтты электр жүйесі де аймағымыздағы бірқатар елді мекенді сапалы электр қуатымен үздіксіз қамтып, қызметкерлері сапалы әрі жүйелі жұмыс көрсетуде. Биылғы жылы Темірдау ауданына қарасты электр жүйелерінде күрделі жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Темірдау аудандық төмен вольтты электр жүйесі 2012 жылдан бері жұмыс жасап келеді. Аталмыш электр желілік аудан 23 елді мекенді толықтай тоқ көзімен қамтып отыр. Ал электр желілерінің ұзындығы қазіргі таңда 500 километрге дейін жетті. Мекеме қызметкерлері 150-ге жуық қосалқы трансформаторлық станцияларға жөндеу жұмыстарын жүргізіп, электр жабдықтарының жарамдылығын үнемі бақылауда ұстайды. Барлық станцияларды бағдарлап отыратын диспетчерлік орталық Абиден Мұстафин атындағы ауылда орналасқан. Бұл орталыққа электр жүйесіндегі кез келген шұғыл ақпарат келіп түсіп, артынша мамандардың қолына жөндеу жұмыстарын жүргізуге табысталады.
входит три участка. Токаревка елді мекенде бүгінгі таңда электр желісін жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ал күрделі жөндеу жұмыстары биылғы жылы Самарқан таумағында жасалуда. Осы жылы бұл аймақты қар су жайлаған болатын. Сол себепті сәуір айынан бастап жаңарту жұмыстары жүргізіле бастады. Қарағанды жар компаниясының мамандары барлық электр желілері мен қосалқы станциялардың жұмысын уақытылы қадағалап отырады. Компания тарапы қандай да бір қиындықтар туғанына қарамастан халықты сапалы әрі тұрақты электр көзімен қамтуды көздейді. Сол себепті де барлық қайта жөндеу жұмыстарында ең озық заман нови материалдар мен технологияларды пайдаланады. Жөндеу жұмыстары кезінде тұрғындардың және тұрмыстық техникалардың қауіпсіздігі үшін бірнеше сағатқа электр көзінен ажыратуға тура келеді. Бұл туралы алдын ала тұрғындарға ескертілетінде компания қызметкерлері атап өтті. Айжан Ералқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 21-ші тур аясында қарағандылық Шахтер сырт алаңда Ертіс футбол клубына қарсы ойнап жеңіске жетті. Тартысқа толы ойынның қорытындысы 1-2 есебімен аяқталды. Сырт алаңдағы ойын болғанына қарамастан кеншілер алғашқы таймда белсенділік танытты. Бірақ шабуылдаймын деп қорғанысын ұмыт қалдырған шахтерліктер ойынның 19-ші минутында өз қақпасына гол жіберіп алды. Есеп 1-0. Павлодарлықтардың алғашқы кезеңнің 45-ші минутының соңына дейін осы басымдықты ұстап тұрды. Ойынның екінші кезеңде ойыншы алмастыруды жөн санаған Шахтер бапкері клубқа енді ғана келген Ержи Валентинаны алаңға шығарды. Біршама тактикалық өзгерістерден соң кеншілер қарсыластарын қыспақ қалып, ойынның 63-ші минутында есеп теңестірді. Гол авторы Милан Стоянович. Таблодағы есеп теңескеннен кейін шабуылдарын үдете түскен кеншілер 83-ші минутта Сергей Хижниченконың көмегімен тағы бір голды Ертіс қақпасына енгізді. Қорытынды есеп 1-2. Ойын соңындағы баспасөз мәслихатында сұхбат берген Шахтер футбол клубының бас бапкері Саурис Шермиалис, командамыз ойынды жақсы бастағанымен алғашқы гол жағдайды мүлдем өзгертті. Бірақ командам сасқан жоқ. Екінші таймда қарымта шабуылдар арқылы есеп теңестірдік. Нәтижесінде тағы бір гол соғып жеңіске жеттік деді. Айта кетейік, турнир кестесінің 7-ші сатысына жайғасқан жерлестеріміз келесі ойында өз алаңында Тараз футболшыларына қарсы өткізетін болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінге айтарым осы, егер қызықты жаңалықтарыңыз болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, аман сау болыңыздар.